Иңізге игілік балы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Озған имада ішкі істер министерствасы кесіплік байрамын белгіледі. Саулықлар осал болымлықлары төмен болған балаларды тербиялауда ата-аналар қайдай сораларман сол ата-ан ақында бізім бүгінгі беруде. Черкес қаладың 5-ші гимназиясында этнодиктантты Бек Ярасқы кепте яздылар. Озған имада ішкі істер министерствадың қолықшылары өз кесіплік байрамларын белгіледілер. Россиядың ішкі істер министерствасының басшысы Владимир Колокольцев видеоконференция кепті ішкі істер органларының қолықшыларын кесіплі байрамларымен құтылады. МВД-дің басшысы өкмет барғыларға тиесілі болған қолықшыларды құтылады. Қарашай Шеркеш Республикадың ішкі істер министерствасының басшысы Олег Мальцев өз қолықшыларында кесіплі байрамларымен құтылады. Ең бастып, ол полициядың ветеранларына разылығын білдірді. Не десе, олар яс қолықшыларыман өз ұсталықларыман қызғанмай бөлседілер. Байрамшылау ейінде Олег Мальцевке МВД-дің сыйлы қолықшысы деген жоғары белгі берділер. Полиглот деп аталған халықаралық колледжді МВД-дің ветеранларыман жолығыс озды. Ол полиция қолықшыларының кесіплі байрамларына бағысланған еді. Бізім алдыда сюжетті қараңыз. Бұл байрамшылау елуғысқа республикадың ішкі істер министрінің орынбасары Александр Середады, МВД-дің ветеранлар советінің басшысы Юрий Темрезовты шақырған еділер. Сөлігі күнді полиглот колледжінде екі полковник Сергей Заикин ем Игорь Дейдименко қолғы етеділер. Олар студентлерді юрист кеспісіне үйретеділер. Ветеранлар полициядың құлығының сырларыман бөлістілер. Олардың яшауларында болған істер ақында хабарладылар. Мы объясняем специфику нашей работы, разъясняем определенные правила поведения в обществе, структуру законодательства, понимание, что такое общественный порядок, общественная безопасность. Ну и, соответственно, ставим лучшие примеры из жизни наших сотрудников, показывая их работу, их отношение к жизни, к окружающим. Ветеранлардың айтуларына көрі, мұнады елғыслар бек пайдалы боладылар. Не десе, яс адамдарды патриотлық сезімлер, туған ерлеріне сүйім өз-өзлерінен тумайдылар. Яс адамдарға бүгінгі полиция қайдай қолу ететін ақында хабарлама керек. Олардың күнделік яшауында еткен бәтірліклерімен таныстырма керек. Мне было очень приятно выступить перед ними, рассказать о становлении органов внутренних дел. Дети очень внимательно, очень хорошо слушали. Из первых уст услышать то значение воспитания в нынешней жизни. Как воспитан человек? Уважением к родине, уважением к истории. Чтобы они знали и уважали нашу великую Россию, нашу малую родину Карачаево-Черкесию. Байрамшылау елғысты полициядың полковнигі Игорь Дедименко, Қарашай Шеркеш Республикадың МВД-сының сыйлы ветераны деген белгі берділер. Сосындай елғыслар яс адамдарға полиция құлықшысының ісінің бас мәнесін аңлатпа амал береділер. Фарида Сидахметова, Мұрат Жанкезов, Расул Бердиев, соң хабарлар. Яздың бір күні қыстың 90 күнін сақлар дегенше соңғы заманларда епшілік тармағын сайлап малшылықпан, егіншілікпен кәршігеті аналардың саны көбейеді. Елкін юрт ауылының Аслан Есегінакаевтың фермерлік хозяйствасымен Рабиат Кокова танысты. Әрекетті берекет дейді ноғайды. Қарсыз тұруды халқ икон ұятлыққа санаған. Айхайда ауылда яшау еңілді айтып болмас. Мұнда өз еліне қанымын, яныман сіңгенлер, қара ерді, қарызына ерді алал жүрегімен сүйеті аналар яшап қаладылар. Еркенюрт ауылының крестьян фермерлік хозяйствадың етекшісі Аслан Есенакаев сондайлардың. Баленше йыллардан бербетін еркісі малшылықпан ермен қаршегеді. Фермерлік епшілікті, етіміз тавар үшін. Қайдай күш салмаға керек, не етпеге керек, неден басламаға керек? Күш салмаға қаныңда болмаға керек, мал сүйме керек. Мал сүйсең, сондан себеп болақ бұр.
күш салма, қолғыт берек, сілеме керек. Фермерлікпен кәршегіп басылағаннан бері, яшауға қарсыларыңыз, ойларыңыз қалай түрлін? 2012 жылда басыладым мен мұна затты. Яшауды түрлінген қолқы өтіп басыладық. Адамдар қолыққа келді, қолық өтіп басыладылар. Яшауға басқа алып қарайсын, қолық өтесін. Мал өстіресін, ат өстіресін, бұзаудан сиыр етесін, ерден еміс аласын. Сөйтіп түрленеді яшауын. Көресін, еткен затың өзін көрсең, яшау түрленеді. Баслапқы заманда Есен Акаев масақлы егінлерді, басқа түрлі өсімділіктерді егумен кәрлеген. Соң хозяйствады кеңейтіп, қара малды да алған. Бұл сиырлар сүтлілер. Сүттің сапатлығы да дамыды жоғары дейді фермер. Әлбетте мұндай хозяйствады жүргізуге ақыл да білім да керек. Бірінші кеспісі бойынша Есен Акаев спорт тренері. Хозяйствады тиісті кепте көтеру мұратпан ол сельхоз институтында етімісілі бітірген. Кеспіңізді ауыстырғаныңызға өкінгесіз бе бір күнде осын? Немен кәрлігесі мұнан алды? Йоқ, бір күнде өкінге жоқпын. Өзім кішкелей мұратым бар еді. Мал қос салып, мал түзетпеге. Аллаға шүкір сұзапты көрдім. Бір күнде өкінмеймін. Етіктерге де етіңізді байтамын. Ясы ауқаға етсе болақ, етпесе болақ ту. Мал сүйген адам, ат сүйген адам, жануар сүйген адам. Алыспа керек назаттың. Бізді қанымызда бар, оғайларда атпан малманымыз кекеміз қанымызда бар затты еу өт алмас біз, сон үшін күресеміз сұзықтан. Хозяйствыңызда қайдай мал асырайсызды? Үш асылы мал бар бізді. Сементал, Галштин, айшырлар бар. Олар немен басқаланады? Олар басқаланатан сүтлі мал, сүтлі мал. Этлі малларымыз да бар, герефортларымыз. Бірінші сүткей қараймыз, сүттен сонан сон, бірінші башкереден алып келдім мен о, семент алып арадады. Галштин мен айшырларды Ростовский областын алып келген. Сүткей болып, сүттілім ал, сон үшін асырайын сұрды. Бұлтыр бек қиын елі болды, бек қиын елі болды. Емісімізді омады, асылығымызды омады. Бұлтыр құрғақ ер елі болды. Құрғақ ер болды. Құрғақ болса, өлінді ең, малды осал, бұлтыр қиынлы болды. Бұл, Аллаға шүкір, асылығымыз да бар, пішеніміз де бар, малларымыз да бар. Ел-елға құсамайды. Оны ертелікте етіп болмайды, қарап та болмайды. Аллақтың өмірімен болады, етік затмыз еғонды. Әлбетті, ер мен малшылықпан кәрлеу бұрындан келген әдетіміз бізім халықта. Мұны сөйлегі заманда ясауға бұл үске бет беретті айтпа болады. Болады, болады. Сізің әулетлер, сізің елді алып барса, разы болар едіңіз? Болағым, разы болағым. Әулеттерімізді келеді, қарайды, яратады. Тағы да бар айтайым, қанында бар, сон үшін келеді. Әдеп айтақты ма? Келіп өзі сайласа, бұсты сайласын. Сайлақты көремен өзімші. Өзімші сайлақты көремен. Атсыз, ноғай, қанатсыз дегенше Аслан Есен Акаевтың ең икон қызықсынуы ол атлар. Айтпаға ол саулай россиялық атларда көшуді үйғынлағанлардың бірісі. Бұрыннан алып ноғайлар ат құлағын ойнатқан, ноғай атта туған деп сөйлегі дейім айтылнады. Солды да атларман көшуде атларды шынтысы ман сүйген егітлер ортақшылық еттілер. Хамдулла еттік ел, қылда қиын еді. Көп ерді сыйлардыр көп сау ол айтам атады. Бек сыйлады, бек қош көрділер сау осынан. Бізім ұзақ елімізді қысқа еттілер сол сыйлауыман. Иншаллах, мына етілген зат ендігі бірінші переход болып, арты үзілмесін. Ендігі болсын, татымлық болсын арамызда қатынақ ноғайлардың арасында. Тағы да бір айтып отырайын, атсыз ноғай қанатсыз ұмытпаңыз оны, атқа мініңіз. Амаллама Тереклі мектеп ауылында икон байрамға айланды. Онда 100-ге жуық аттылар қатынастылар. Олардың ең иконы 61 жыл. Аллау тала насып бере, әр адамға өзін испытат етпеге деп. Мен де өзімді өзім, мен білемен.
ойладым, атам, ет атам бірісі ясына қарамаған шыққан заманда бағытқа. Солай шықтым, Аллау тала насып етті, өзімді де қарамаға, атымды де қарамаға. Атымды етті, өзімді еттім, шүкір, алхамдулла. Байрамның екінші күнінде егітлер түрлі спорт сынасыларда өз болымықларын ем сұлыпларын сынадылар. Арқан тартысу, таван тірес, оғ ату, ат үстінді күрес. Соң кезулі амалламады Қобан Ноғайда озғарма кеңес етіп ой салдылар. Аслан, мен біліп, сізің мұны ат көплеген республикада оның тұсында болатаған атшабысларда қатынасып, барғылы орынларды алып тұрған. Сол тұл ма? Қайды ең үлерге тесілінен? Бар еді оның изатларда болды бұлтыр. Бұлтыр. Бірінші орын үш жылық атларын ішінде алды. Мінемін біздің атымыз. Ондан басқа бейілді икон шабыслары болды. Шабаз ауылынан яс. Ол да бірінші керу Кавказда бірінші орын алып. Көп күресеміз, ат шабыспен күресеміз. Болады. Бірінші орындарды аламыз, еңдірген күндерімізде болады. Болады, болады. Ондан басқа походпанда, поход деп, поход деп айтсақ, орысша айтсақ. Атпан көшеміз, көшулерімен де. 19-шы жылда Архизға барып келдік. Алты батыр болып. Былтыр 14 батыр болып Қараноғайға бардық. Ендігі бір мұрат еткеніміз Қазақстанға бармаға, Қазаққа. Икон бір көшіп етпеге Астраханға барып, Барноғайлар бірге жиылып, Қараноғайлар мен етсанлар қалмақты мажасына расып, біз Қобаннан шығып Астраханға барып, Астраханнан мадарымыз болса Қазақстанға кіріп Сарайшыққа Ноғай ордадың столицасы деп айтсаң, орыс сонда кіріп, барып келген сондай мұрат еткеніміз. Қағыт түсетіңіз деп көпілерге тердік. Біз әзіріміз, атларымыз әзір. Елға қағыт етсеңіз, біз иншаллах барық біз онда. Сондай мұрат еткеніміз, жасларымен сондай мұратымыз бар. Сіздің ең үлкен мұратыңыз? Ең үлкен мұратым, ең үлкен мұратым. Менің туу болу, Ноғай мәлеттім болу. Ноғайаттың сыйын көтермеге деп, разы өтірік бұл көтерілген Ноғайаттың сыйы болған. Сол Ноғайаттың пародасында орыш айтқан соны вастанавит етіп, Ноғай пародамызды вастанавит етіп, сол икон мұратымыз бар. Сол мұны күресеміз. Ишалақ сұзат етік болып. Сол икон мұратымыз бұл. Рабет Көкова, Али Бастанов, соңы хабарлар. Сөлі болса, реканаламадың заманы келіп тұр. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали. Шубы от Снежки в Черкесске с 17 по 21 ноября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Срочно продается готовый бизнес в Черкесске. Авто-самомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Все оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 190 09. Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате.
Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. Саулықлар, осал болмылықлар төмен болған балаларды тәрбиелауда, емлеуде ата-аналар қайдай мәселелермен соғыладылар. Соның ақында келісілі комитеттің ағзасы Зарема Бардакова мен Алимат Матакаева хабарласты. Біздің сюжетімізді қараңыз. Ноғай районынан Зарема Бардакова көптен бері саулықлары осал болған балалардың сұраулары бойынша республикалық көптің ағзасы болады. Оның әйелінде үш қыздың ішінде сыңар болып әлемет, ақылы, сөзге ұста амал деген яс баласы өседі. Оның мұнадай болуы көп еліліқ тоқтаусыз кәрлеудің тамамы. Неге десең амал саулығы осал болып туған еді. Сосында балалардың сұраулары ақында біз хабарласуымызда сөз бардырдық. Зарима, көп еллар бізді районда міне саулықлар осал болған балалардың көвін комитет дейміз, ата-аналардың комитетін. Сен башылап келдің, көп сұраулар шештіңіз, көп ата-аналарға демеу болдыңыз. Не десең тек көп ерлерде ақша мандату қайдам кеңес бермеге, распаға, демеу өтпеге, сөзбен демеулемеге бек керекті болады. Бүгінгі күнде біздің районда ол комитет жоқ, ол республикалық әлде. Сен түнінде етімісілі әрекетлейсің, құлығы өтесің, сонда тұрылып қатынасатаған ата-аналардың бірісісің. Бұғын әлдер қайдейді? Міне сонды әлімет балалар тәрбиелеген әйелдерде қайдай сұраулар туадыларды, қайдай сұрауларды шешпеге ярдамласасызды сіз? Ауылда яшайтын қызлармен көбінесе авалары салықлар осал болған балалардың жиылысып, яңы елға болсын, женский праздник 8 мартқа, Дин матери міне келе атырған ана күніне жиылысып барамыз, қатынасамыз детский реабилитационный центр «Счастливое детство» Черкес қаласында бар. Онда балаларға саулай Россиядан келіп балаларды қарайдылар, специалистлер. Ортопед, невролог, психолог, қайдан логопед, көп врачлар. Олар өзлерінде бек белгілі адамдар. Олар өзлерінде көп зат пайдасы тиген адамдар. Курганнан келеділер, Санкт-Петербургтен институты. Вот міне озған жылдарда 20-шы жылда, 19-шы жылда, 2 жылдан бері бетін, біз бір-бірімізбен распаған заманларда. Амаликпен мен Санкт-Петербург қаласына микрополяризация деген центрге, институт мозга микрополяризация процедура етпей әкеткенмен. Соны ода өзінің пайдасын береді. Онда біз бір 5-6 айдан бардық.
2 жылдың ішінде. Ол босту, ол өзің ақшаңмен барасын, кене де болсын, ақша боқшада шықса да, ол главный оту, о моменту, о балаға пайдасы сиеді. Сон үшін, сонадан себеп, заман тапқан заманда, возможность тапқан заманда, мен әкетіп тұрдым, 5-6 қайтам бардық, амалықтың өзіне де ярайды. Неге десең, етілінген процедурасы ауыртпай етілінеді. О семейтан укол не етілсе, қорқатан біраз. Пайдасы бектиеді. Энтеокетикпен, мені сөйлі курғанға бармаға керек, онаға бір кішкі операциясы етілінік аяғына. Сон әкетпе керек, сонда әкетикпен, оннан қайтқаннан үшін бізде бір ярым ел реабилитационный период болақ балап неткеші, полностью восстановиться еткеші. Онадан үшін, сонда Санкт-Петербургға, со институт мозга әкетермен деп ойланамын. Біз аваларман бір-бірімізге, біреуде біреуде баласын әкетіп пайдасы тисе, бізім диагнозымыз сайтаған болса, или диагнозлар балалардың бірдей болса, бір-бірімізге айтып тұрамыз. Өзіміздің группамыз бар WhatsApp-та. Бір-бірімізбен бе қатынасамыз. Құры сонда центрде тұр. Мында ауылда да қатынасамыз. Бір-бірімізге қайдам игілігі оң заманда да, қиынлығы оң заманда да, аз заманда бір-бірімізді уже танымыз да, көп еллардан беретін көбінші қызлар бірге барамыз бараған ерлерімізге. Москваға болсын, реабилитацияға, Санкт-Петербургке болсын, қайдам Краснодарға болсын, бірге баратан ерлеріміз көп. Бірге барсаң кеңілде болады. Бір-біріміздің баламызды қарап тұрмаға да біреу кіріп шыққанша қайдан бір-біріміздің баламызға пайда еткен дейді бір шымен. Сон үшін бірге жүреміз, бірге барамыз, бірге келеміз, қатынаймыз. Біреуіміздің баласында біраз не болса, қолай болса, саулығы несі сүйінеміз. Ашы сөйтіп, яшаймыз бірге нетіп. Незатпан соғылады сондай ата-аналар. Ем соларға қайдай сөздермен соларды көтеріңді, қайдай сөздермен оларға демеу беріңді. Баладың қайды екен көргеннен үшін қиын болған, саулығы осыл болған, қорқпаға керек тұл. Мен де қорққаным, ең басында бек қорққаным, мен де илағаман көп. Аллаға астығыма керек тұл, мен баламан деп болын деп, неге болын екен, именно маған е болын деп айтпаға керек тұл. Оны сөйле алмаймын мен. Бір 10 жыл артта, Амалик кішкі заманда, 4 жасында, 3 жасында бала заманда, мен де елайтан кеші дөкіндізді. Мен балама деп не болын екен, мен балам енді деп қалай екен деп. Ойынды етпеді керекті, айтпады керекті, қорқпады керекті. Ем қолыңды төмен өтсірмеге керекті. Никогда. Сонадан себеп, қолыңды төмен түсірмей үшін балаға надняда затпады, қарлеп тапқандай. Сонаға пайдаң тигендей, ет алғандай. Көтере қайтып та болсын, амал тауып, соны әкетіп, соны етпеге керек. Үзлемеге керек, сорамаға керек, білмеге керек, ән пайдаңын собалаға максимально на 100% тидірмеге керек. 100%-ке не менші. О заманда результат болы. О заманда пайдасы тек, о заманда мені амаликте көвадым сөйлі көрсе айтады, ашы сенде болып алимат. Ва, балан сөйлемей танеті, сен сөйлейді екен. Ятлаулар да ятлайды, Аллаға шүкір. Ерлар да ерлайды сөйлеу күнде. Ем тоқтаған жоқпыз. Бүгінде бұл жерде тоқтаған жоқпыз. Мен өсе сау болсын, Радима Ағагелдиева. Біле болсыз, бізде ауылда логопед. Интенсивный курс деп ашқан. 10 күн, ай сайын, 10 күнге барамыз. Бек ару занимация етеді, бек ару пайдасы еді онында. Баламан логопед занимация етеді. Аз заманда да бар тұтамыз. Уже неші ел, неші ел. Онадан алдын Черкес қаласына кетеді таным, логопедке әкетіва келіп үйреді таным. Онда да 2 ел бардық. Мынаға да, ол құрып бір специалист. Онадан басқа енді бір 6-7 специалистіміз бар. Ай сайын, 2 айда бір, 3 айда бір бар таған. Қарлесен, болады. Көте затта болы ғалық айтса. Алладың күші салай затқа да.
Саулығы осал болған, болымлығы төмен балады өстіруде, тербелауда бірінші шеретте ян елуы, ару сөз, юқларының қоршала валып демеулегені керек. Біздің бүгінгі сюжетіміздің қатнасушысы Зарема Бардакованың татыма елінде бұзатлар артығыман бар. Алимат Матакаев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Черкес қаладың 5-ші номерлі гимназиясында балалар мен оқытушылар этнографиялық диктант яздылар. Әлеметі сол, қатнасушылар республикада жашайтын халықтардың милет киімлерін киіп келгендер. Бізім алдыда сюжетті қараңыз. Пандемия күшлігінлі себептен 2-ші салай россиялық этнодиктантты көбісінші онлайн язадылар. Ама тиісті амалар түзілген ерлерді қатнасушыларда ейладылар. Қараша Черкес Республикада біріншілердің санында Черкес қаладың 5-ші гимназиясының оқушылары мектепке еріп бастадылар. Бұл мектепте этнографиялық диктантқа ертеден әзірленгенлер, ем оны этнографиялық музейінде озғардылар. Будут участвовать в этом диктанте представители всех национальностей, которые проживают на территории Карачаево-Черкесии. Дети надели свои национальные костюмы. И причем, значит, костюмы есть разные. Это костюмы, в которых они часто выступают на всевозможного рода мероприятиях. Есть костюмы, которые взяты, ну, может быть, даже на прокат. А вот, значит, есть костюмы, которые являются семейными реликвиями. Этнографиялық диктант ел сайын озады. Бұл амаламадың бас мәнесі этнография үлмісіне бет беру. Не десе, бұл үлмі Россияда яшайтан халқылардың этномаданият өзілігін сақлау. Халқылар ара досылықты беркіту болады. Бүгін өз білімлерін сынама сүйген әр адамды этнодиктантта қатнаспа болады. Күн яхшы болсын. Джулиета Келдимуратовна менің атым. Біздің мектепте бүгін икон этнографиялық диктант жазылады. Әрбір миллет өзінің киімін киіп, со диктантты жазбаға келгендер. Ол диктантты балалар өздерінің культураларын ақында, өздерінің милеттерін ақында, незат білетағандарын ақында жазбаға керекілер. Ол бек икон зат деп санаймыз біз, өздерінің историяларын білгендер балаларының. Этнодиктантты бізім құралда яшайтан орыс тілін білген әр адамды қатнаспа болайық. Фарита Сидахметова, Мұрат Жанкезов, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Түркиеде айтулы ноғай әлім, драматург, этнограф Рамазан Керейтовтың естелігіне бағысланған футбол бойынша турнир озды. Футбол турнирінің 8-ші сезоны бұл өтті. Ем 2-ші кері бұл турнир Рамазан Керейтовтың естелігіне бағысланған. Турнирде бірлік, көкбөрі, етсан, ажықала, бүкірек, пашатау деп аталған командалар қатнастылар. Турнирді ұйғынлаушылар бәрі қатнасушыларға да өз разықларын білдірділер. Сосында елғысылар түрлі құралларда яшайтан оғайларды досластырадылар, біріктіреділер деп беркітеділер. Рамазан Керейтовтың ярық естелігі турнирде қатнасқан емноғай футболын қараған адамлардың еріклерінде яшайық. Сонымен білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Алдыда сізге күн әлі ақында білдіру сақлайды. Бүгін қарашайының 15-інде Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн. Черкес қаласында кеше ауа 1 градусқа дейін төмен, күндіз 8-9 градус. Ноғай районында күн бұлтты, кеше 1 градус төмен, күндіз ауа 7-8 градусқа дейін.